тілсіз жау жалмаған аумақта орналасқан 3 ауылдың 50-ден астам тұрғыны Семейге эвакуацияланып, жатақханаларға орналастырылды. Олардың дені балалар мен әйелдер, қариялар. Ер адамдар үй мен малды қарау үшін ауылда қалған. Бірнеше күннен бері қызыл жалын бой бермей тұрған Бородулиха ауданында 2, Семейде 9 эвакуациялық орын дайындалған. Айта кетейік, кеше Бородулиха ауданы мен облыс орталығының іргесіндегі 5 елді мекеннің 700-ден астам адамы қауіпсіз жерге көшірілген болатын. Толығырақ өңірдегі тілшіміз Азамат Қасым айтып берсін. 6 баланың анасы Юлия Шевченко Семейдегі колледждің жатақханасына түнгі сағат 1-де келіпті. Бүкіл техника, жиһаз жабдық, 3 мотоцикл ауылда қалды. Тезірек үйге оралсақ екен дейді ол. Мы теперь сидим здесь все. Осында отырмыз, тамақтандырып, барын салып күтіп жатыр. Дегенмен де ауыл аймағымыз не болып жатыр екен деп алаңдап отырмыз. Үйге қайтқымыз келеді. Мында кеше сағат 10-ға таман келдік, сағат 8-де эвакуация дедік. Күндізден баса бізде сұжақта пажарнайда дежурство болды. Ол оққа дейін бәрі қалықты түсіндірдім, дайын тұрыңыздар, ең бірінші керек нәрсен алыңыздар, документтеріңізді. Бірнеше күннен бері өрт өшіп тұрған Бородулиха ауданында 350 кісілік 2, Семейде 800 адам сиятын 9 эвакуациялық орын дайындалды. Халықты жедел көшіруге 10 автобус жіберілді. Біздің қаламызда жаңағы колледждардың, университеттің, мектептің жатақханаларында сол адамдарды эвакуация жасау үшін арнайы орындар жасақталып, дайын болған болатын. Кешегі түні бізде педагогикалық колледж бен Қалматаев атындағы медициналық колледждің жатақханаларына 50-ден астам адам орналастырылды. Оларды түнде тосып алып, адамдарға тамақ беріліп, барлық жағдай жасалды. Өз үйінен үдере көшкендерді ғана емес, қанша күннен бері оттың ортасында жүргендерге өз еркімен азық-түлік Су-суан апарып жатқан азаматтар аз емес. Семейдегі Калея клубының мүшелері тұрғындардың әкелген дүниелерін құтқарушыларға тезірек жеткізуге асығады. Негізінен сүт, айран, су, көздің дәрісі секілді дүниелерді әкеп жатыр. Осы игі іске үлес қосқан азаматтарға алғысымыз шексіз. Өйткені қарағайлы орман біздің байлығымыз. Өңірдегі барлық аудан тұрғындары тілсіз жаумен күрестегі жандарға қолдан келгенше көмек қолын созып жатыр. Мәселен, Бесқарағай ауданы 10 тонналық жүк көлігін жөнелтіпті. Гуманитарлық көмек қабылдау орны Аманат партиясының Абай облыстық филиалының жанынан да ашылды. Семейден Азамат Қасым, Берік Жобалайұлы, хабар.